Баршаларыңызға қайырлы күн, каналыма қош келіпсіздер. Бүгін өте дәмді қарапайым зебра пирогын дайындайтын боламыз. Пирогтың құрамы қарапайым заттардан тұрады, соған қарамастан өте дәмді, керемет болып шығатын болады. Егер менің арнама тіркелмеген болсаңыз, астындағы подписация батырмасын басып, міндетті түрде видеоның соңына дейін қараңыз. Қажет заттарды астына описанияға жазып қалдыратын боламын. Алдымен құрғақ ыдысымызға 4 жұмыртқамызды, үстінен қантымызды салып, миксерлейтін боламыз. Миксердің төмен жылдамдығында 3 минут кем дегенде миксерлейміз. Аппақ көпіршікке енгенше және үстінен сұйық майымызды құйып, ары қарай миксерлейтін боламыз. Және алдын ала дайындап алған айранымызды құямыз. Менде табиғи қолдың айраны. Айрандарыңыз мүмкіндігінше ащы болған дұрыс, өйткені өте жақсы көтеріліп, керемет үйлесетін болады. Ешқандай қышқылдан бермейді. Және миксерімізді тоқтатып, 1 шай қасық ас содамызды салып, ары қарай шайқайтын боламыз. Енді алдын ала дайындап алған ұнымызды 3 бөлікке сала отырып, електен өткізіп, ұнымызды салып миксерлейтін боламыз. Міне осылай бірінші бөлігін салдым. Осылай бірінші бөлігін салып аласыздар және осылай миксерлейтін боламыз. Ұнды көп салып қоймаймыз. Көлеміне қарай әр салған сайын өздеріңіз қозғап көріп отыратын боласыздар. Қатты қою болып кетуге болмайды, өйткені арасы тығыз болып, біздің зебра пирогымыз дұрыс көтерілмей қалатын болады. Қатты сұйық та емес, қатты қою да емес, орташа көлемдегі осылай тестамызды дайындап алатын боламыз. Міне осылай жарты бөлігін үлкен кесеге бір кесе алып қойдым. Қалған бөлігіне какао қосып жасайтын боламыз. Міне осылай 2 бөлікке бөліп алдық. Екінші бөлігіне какао салып, жақсылап араластырып, қамырымызды дайындап қоятын боламыз. Енді протеиніміздің үстін сұйық маймен майлаймыз, немесе пергамент қағазын төсеп жасай берсеңіздер де болады. Мен осылай сұйық маймен толықтай барлығын майлап алдым. Енді дайын болған тестамызды осылай 2 ас қасық ақ түсті қамырдан 2 ас қасық какао қосылған қамырдан сала отырып, осылай барлығын толықтай салып шығатын боламыз. Егер какао қосылған қамыр көрінбей қалып жатса, 3 немесе 4 қасықтан салып жасай берсеңіздер де болады. Міне барлығын осылай толықтай құйып шықтық. Енді осылай шпажканың көмегімен осылай барлығына узор салып шығатын боламыз. Міне барлығын осылай толықтай істеп шықтық. Енді алдын ала қызып тұрған пешімізге 25-30 минут көлемінде салып 180 градуста пісіретін боламыз. Одан жоғары жылдамдыққа қоймаңыздар, арасы дұрыс піспей көтерілмей қалатын болады. Міне осылай пісіп шыққанын шпажканың көмегімен көрсеңіздер болады. Міне біздің пирогымыз толықтай пісіп шықты. Өте бек, нәзік, керемет болып шыққан. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Өте тойымды, керемет, қолжетімді пирогтарымыздың бірі. Рецепт ұнаса каналға тіркеліп, лайк басып, қоңырауша белгісін басып қойыңыздар. Достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Олар да осы рецептпен жасап көріп, сіздерге алғысын таудырсын. Жасалу жолы өте қарапайым, ешқандай артық азық-түлікті қажет етпейді. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Видеоның соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Сіздермен болған Талшын. Келесі видеода кездескенше.